Лем-лем, арынгалем, не хочешь келіңіздер? Қалайсындар менің арыналарым? Бүгінгі көмінкілерімді комментарияға жасып кетіңіздер. Ал бүгінгі менің көмінкем өте-өте керемет. Және жастар, бүгінгі менің арнамда осындай тока-бока деген ойын шығады. Мен көріп тұрғандай осындай взломка көшіріп алдым. Осы взломканы қалай көшірге болатынына жауап берейін. Ең бірінші алдымен сіздер Happy Mod дегенді Google-дан теріп жазасыздар. Сосын ішіне кіріп көшіресіздер. Ал сосын соны көшіріп болғаннан кейін сол Happy Mod-қа кіріп тока-бока деп жазасыздар. Ал болды, сол кезінде сіздерде уже тока-бока шығады. Мен сіздерге бәрін айттым. Мінекі менде взломка бәрі бар. Ал сіздер менің емді тауып көріңіздер. Мен сіздерге 10 секунд беремін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жарайды, бұл мінекі осы үй ғой. 2 этаж. Мен сіздерге тек қана 1 этажын көрсетемін. Себебі мен уақытты созғым келмейді. Себебі қазір мен тағы үй жұмысында жасауым керекпін. Уақыт себебі аз. Мінекі осынша бәрі бар. Қазір мен сіздерге 1 этаждан бастап көрсетемін. Осындай свет бәрі бар. Және де достар, мен бұны уже неше дубльден жасап жатырмын. Ал сіздер әлі лайк баспағансыздар. Лайк басып кетсеңіздерші. Бұл бізде осындай неше осындай картинкалар бар. Бұл картинка деп ойлайсыздар ма? Жоқ, бұл осындай денежная валюта. Бұның ішінде ақшалар бар. Себебі ұрылар оны ашуға даже миы жетпейді ғой, даже кіп кішкентай баланың миы жетпейді, үлкеннің миы жетпейді. Мінекей осындай компьютер. Осындай столигі да бар. Компьютерден ойын да бәрі де қосылынады. Осыншама бізде осындай зал, прихожийда заттар бар. Ары қарай бізде уже осындай лифт. Достар, осы взломка шын ба, өтірік ба дегенді осындай мод арқылы тауып аламыз. Осы модды, мінекей осындай мод шығу керек. Сіздерде осында сдип ап басасыздар, сосын адамдар тез жүгіріп кетеді. Ал егер өшірсеңіздер, онда ақырын баяу, яғни нормально жүретін болады. Мен де мінекей осындай, және де оны осындай лифт бар, яғни осындай әдемі, және де осындай екі холодильник, себебі бізде 4 адам, ал 4 адамға даже 1 холодильник жетпейді. Помидор, сәбіз, капуста, тағы да бізде торт бар, мінекей осындай жүзім, және батон. Яғни батон емес, енді тағы да басқалар, короче, нан. Осындай сүт, бітіп қалған жұмыртқа, мороженый, ананас, және де арбуз. Және де біз осындай кнопкаларды бассақ, әрбір сусындар шығады. Бұны сосын өзі өшеді. Қазір мен сіздерге бір кружка алып көрсетейін. Ойбай, мен сіздерге өзімнің адамның түрін көрсетіп қойдым ғой. Жарайды, ештен кетпейді. Бәрібір мен оны сосын көрсетемін ғой. Мінекей осылай істейміз. Сосын оны өз тоқтағаннан кейін біз оны адамға былай ішкіземіз. Мінекей осылай ішкіземіз. Енді папасын көріп қойдыңыздар. Блин! Блин! Ладно, холодильникті жабайық. Енді біз үстінде тостер. Біз осындай бургердің нанын салсақ, пюң деп шығады. Ал егер бургердің нанына осы помидорды қостық, бургер шығады. Бұл бургерді былай істетіп, пюң деп шығады. Настоящий бургер-мургер шығады. Міне осылай қазір мынаған жегізіп қояйық. Жарайды достар, қазір мен сіздерге адамдарын көрсете берейінші, себебі сіздер уже менің адамдарды көріп қойдыңыздар, бірақ көрмеңіздер. Негізінде сіздерге әлі көруге болмайды. Негізінде мен сіздерге екінші этажын көрсеткенде үстінде едім, бірақ сіздер мен уговорили. Менің атым Марк. Мен осы заңның бойынша директормын. Жасым 28-де. Осы менің семьям. Бір әйелім, екі қызым бар. Бізде двухэтажный үй. Я аристократ
Тичичный. Мамас, нанцы устрой. Хал, мамас, бізге не дейсің? А брик сөздерің айтып жіберші. Менің атым Лори. Жасым 25-ти. Өзімнің кейуімне тек қана 3 жас күшімін. Ал менің кейуім 28-ті. Және де мен мектептің, және де садиктің директорымын. Ал менің кейуім сіздерге өтірік айтты. Ол күшедегі президент емес, ол негізінде дәрігер болып жұмыс істейді. Ал мен Джесси. Біз екеуміз близняшкамыз. Я. Біз бір-бірімізге қатты ұқсап, атымыз да ұқсайды. Себебі Джесси и Джесси екеуміздің атымыз тек қана бір әріптен отличаться етеді. Болды. Ал біз өзіміздің семьямызды қатты-қатты жақсы көреміз. Ай! Біз өзімізді өте-өте жақсы көреміз. Және де біздің айырмашылығымыз тек қана шашымыз, киіміміз және де түріміз. Ал біз папамызды, мамамызды жақсы көреміз. Я, біз өте бақытты отбасымыз. Ал сіздерде қазір не болып жатыр? Комментарияға жазып кетіңіздерші. Бізге тоже қызықты. Себебі тек қана арудың әлемі естімейтін шығар. Бізге де жазып кетіңіздер. Я. Ал сендер енді артырыңдар, мен өзімнің подписчиктерімде үйлерімді көрсетейін. Осында екі шкафчик, бұның ішінде ештеңке жоқ. Себебі мен оның ішіне әлі ештеңке қойып үлгермедім, және не қоятынымды білмеймін. Және де бұл жерде бізде осындай пасынау мойка, ішінде рюкзактар болды ғой деді ғой степе. Бұл жерде бізде шынылар тұрады. Плитка. Обязательная плитка. Обычная плитка, понимаете? Обычная. А сіздерде вообще үйде бәрінде бар ғой негізінде плитка. Осындай шкафчик, бұның ішінде чайник бар. Не? Сковородка. Ой, достар, біздің кастрюляға кім су қойып қойды? Лори, естіп тастадың. Кім кешкіземіз енді мәш? Достар, анам шық қойды. Ё-моё! Ладно, келесі бізде мамасының кофесі. Келесі бізде осындай шкаф, блин, молока. И осындай кормчик, и всё. Қазір мен Сергеем Найкеуінің столын көрсетейінші. Мне Найкеуінің столы. Джусидікі ақ, Джесидікі көк. Ал Найкеуінің кімнау? Мне келесі комнатада бізде осындай розовая ванна, былай ашылынып, былай жабылынады. Мек ванна қосылынады, жабылынады, ашылады, өшірінеді, жабылайық. Және осындай розовый туалет, мекке осылай ағызылынады. Ой, достар, бұл жерде горшок. Бізге подарить еткен еді, сол нәңгішінде болған, сондықтан да бұл мәйқа келіп қалды. Осында обычна ванна, горшоптар, және де осында бастенчик нәкеуін. Неке? Бәрі-бір олардың кемдері су болмайды. Ең соңғы комната, достар! Ура! Бұл нәкеуіне мұнау жатады, және де бұл комнатада біз отдыхать етеміз, тик-ток түреміз. Я. Мінекі мінекі осяқа. Ой, біреу не жетпе қалды. Ё-моё, достар. Жарыт келесі сериясында астына келіп. Сей салам. Мінекі осылай отыра бірайлау, в принципе. Мен осылай, короче. Достар, надеюсь, вы подписались, если больше. Сіздер менің ойымша лайк басып, подписаться етіп, барлық жақсы кнопкаларды басқан шығарсыздар. Ал, достар, бүгін бізде тока-бока болды. Олай болса, қойырса, олыңыздар.